ал елордалық дәрігерлер 22 жастағы жігітті мүгедек болудан сақтап қалды өндірістік жарақат алып иық тұсынан кесіліп қалған бір қолын қайта тігіп берді науқастың жағдайын біліп қайтқан тілшіміз қазір толығырақ айтады одан бұрын тағы бір ақпарат айта кетейін бұлтыр өндірістегі жазатайым оқиғалардан 203 адам қаза тапқан мұндай қайғылы статистикаға себеп әуелі жұмыскерлердің абайсыздығы екіншіден өндірістегі жұмыстың тиісі деңгейде ұйымдастырмауы және қауіпсіздік һәм еңбекті қорғау ережелерін бұзу фактілерде жиі тіркеледі екен дмитрий ауыр темір құрылғыларды жөндеумен айналысады слесар механик қосулы тұрған құрылғы сырт киімінің жеңін іліп алып ары қарай жұтып оң жақ қолын иық тұсынан кесіп тастаған салбыраған қолын терісі ғана ұстап тұрыпты жедел жәрдеммен ауруханаға түскен әуелі алты сағаттық операцияда үзілген қан тамырлары жалғаныпты екінші отада сүйегін темірмен бекітіп бұлшық еттері тігілген қазір дмитрий оң қолын тұңғыш көргендей қуанып отыр Я думал, останусь без руки, но ну, я уже с этим смирился. мен қолсыз қаламын деп ойладым соған көніп тұрғанмын операциядан кейін оянсам қолым орнында тұр бұл оқиға өте тез бірер секундта болды кірпік қағып үлгермедім дәрігерлерге алғысым шексіз өндірісте істейтіндерге сақтық шараларына мейлінше көңіл бөліңіздер дегім келеді ең қызығы дмитрийді ауруханаға келген жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі де осында жатыр яғни жас жігіттің оқиғасынан кейін жол апатына ұшыраған екен түнгі сағат бір жарымда вызов түсті бізге So, айда, барып айдап барып сразу сау алдық диманы алып осында екінші городской больницаға алып көлдік, бірақ молодец дима есін бәрін жоғалтпай Өзіне аяғымен мен мен кіргізіп бердім мына жерге сол so, енді мәне алма кезек деген осы ғой мен димаға көмектескім, қазір дима маған көмектесіп отыр дмитрийдің оң қолы 80 пайызға қалпына келтірілген емдом жалғасып толық айығып кетеді оның үзілгелі тұрған үміті жалғанды дәрігер дәнекер бірақ мұндай оқиғалар көп жағдайда оң нәтижемен аяқтала бермейді бұндай жағдайлар жиі болады бірақ сақтап қалу өте сирек негізгі бұндай жағдайдың ә, нәтижелі болуы ә, науқастың біріншеден ә, жасына байланысты үлкен кісілерде өте сирек ондай нені сақтап қалу қиындау салады жасына байланысты және де жарақаттың болған орнына байланысты ластануына байланысты және де сол бізге дейінгі көмек аралындағы уақытына байланысты ғұрлым жылдан болса ғұрлым ә, үміт көп болады орнына. былтыр өндірістегі жазатайым оқиғаларда мың адам зардап шегіп екі жүз үші қаза тапқан оқыс жағдай көбіне тауке кен металлургия кешені мен құрылыс саласында тіркеледі екен ал басты себеп салғырттық және қауіпсіздік талаптарын сақтамау екені белгілі Қорт айтқанда дмитрийдің қолын дәрігерлер сақтап қалды ал дәрігерге дейін сақтық шаралары өз қолыңызда. азамат бейбітұлы жасылан жақсай қазақстан ұлттық